Елордада балалар жазушысы Баянғали Әлімжановпен шығармашылық кездесу өтті. Ишара балалар кітабы апталығының аясында ұйымдастырылды. Жоба Нұрсұлтандағы орыс үйімен жүзеге асырылып отыр. Кездесу барысында жас оқырмандар автормен жақынырақ танысып, көкейкесті сұрақтарын қоюға мүмкіндік алды. Для писателя, поэта, встреча с детьми. Ақын үшін, жазушы үшін балалармен кездесу ол қашанда үлкен қуаныш. Өйткені бала ол ең ыждахатты оқырман. Біз өзімізде бала кезімізде кітапты сүйіп оқитын едік. Бұл кездесу мен үшін зор мәртебе. Шараға қазақстандық және ресейлік мәдениет қайраткерлері де қатысты. Ұйымдастырушылар балалардың ақын Дмитрий Макаровпен және анимациялық кино режиссері Владимир Тарасовпен онлайн кездесуінде өткізді. Аталмыш балалар кітабы апталығы Қазақстанда үшінші рет ұйымдастырылып отыр. Бұл мерекені өткізу идеясы кеңестік жазушы сценарист Лев Кастильге тиесілі. Соғыс жылдары ол балалардың көңілін аулау үшін бір нәрсе жасау керектігі туралы ойланады. Осылайша 1943 жылы сол кездері ең танымал жазушылар Агния Барто мен Сергей Михалков балалармен кездесуге келген болатын. Кейін бұл идея дәстүрлі іс-шараға айналып, күні бүгінге дейін ұйымдастырылып келеді. Айта кетейік, апталық барысында украиналық суретші Ольга Дитте қуыршақ жасау бойынша шеберлік сабағын өткізді. Ал қазақстандық киносыншы Александра Поршнева қазақ ертегілер мен мультипликация жайында әңгімелеп берді. Эрмитаж желідегі көрерменді музей қорындағы бірегей экспонаттармен таныстыруды жалғастырып жатыр. Жаңа шығарылым Гауқартастар қоймасына арналған. Видео экскурсияның атауда романтикалық, тас гүлі. Табиғат шығармашылығын қайсы болмасын бағытқа арнаған суретшінің бірінші шабыт көзі. Олар нәзік өсімдікті мәңгі қалыпта қалатындай үздік шығарма жасауға тырысады. Мәселен, Ресей мен Еуропаның зергерлері интерьерлік әшекей бұйымдар, минералогиялық гүлшоқтар, танамоншақ, шаш түйреуіш сынды көздің жауналар өнер туындылары жасаған. 18-19 ғасырдағы шеберлердің еңбектерімен музей қызметкері Виктория Петрова жүргізетін экскурсияда жақынырақ танысуға болады. Петропавлда Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ музыкалық драма театрында «Алғыс айтамын халқыма» кеші өтті. Концерт Солтүстік Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясының бастамасымен ұйымдастырылды. Бағдарламаға өңірдегі түрлі этностар мәдениетінің бірегейлігін және байлығын паш ететін нөмірлер енген. Мәселен, қазақ мәдениетін ұлы Абай қалдырған мұрасыз елестету мүмкін емес. Ойшылға құрмет ретінде Сенситив би ансамблі Абай жаны хореографиялық қойылымын ұсынды. Сенситив құрамы ол біздің театрда міне бірлесіп жұмыс жасап жатқанымызға біраз уақыт болды. Бүгінгі концертте де өздерінің мимикалық жаңағы өздерінің ішкі жан дүниесінің сезімі арқылы Абай жаны прологымен осы концерттің басын ашып береді. Яғни Абайдың әлемі үлкен, кең, сондықтан оның жан дүниесі қаншама ұлт өкілдерінің құшағына жайған қазақ елінің жан дүниесінің осы пролог арқылы сенситивтің орындауында көрсетеді. Көрермен қауымды облыстың этномәдени бірлестіктерінің солистері мен шығармашылық ұжымдары да қуантты. Солардың бірі Дуслук татар башқұрт орталығының Ләйсан вокалдық тобы. Общественный центр Дуслук. Дуслық қоғамдық орталығы 1989 жылы құрылды. Оның құрамында 100-ден аса түрлі буын өкілдері еңбек етеді. Ләйсан ансамбліне биыл 5 жыл толады. Біз түрлі композиторлардың шығармаларын және халық әндерін орыс, қазақ және татар тілдерінде орындаймыз. Бүгін біз Эрбет композициясын ұсындық. Бұл туған жерге махаббат жайлы шырқайтын татар әні. Отанға деген махаббат туралы әндер қазақ, өзбек, армян, корей, украин және орыс тілдерінде де шырқалды. Сондай-ақ басқа да шығармашылық нөмірлер өзінің әсемдігімен және орындаушылық ерекше мәнерімен таң қалдырды. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс-шаралардың афишасын ұсынамыз. 10 сәуір күні Чехов атындағы Павлодар облыстық драма театрында «Дверь в смежную комнату» қойылымы ұсынылады. Семейде Достоевский атындағы мемлекеттік орыс драма театрының труппасы 10 сәуір күні «Безымянная звезда» спектаклін ұсынады. 11 сәуір күні Ильяс Омаров атындағы Қостанай облыстық қазақ драма театрында «Құс жолы» қойылымы өтеді.